Перудың солтүстігінде археологтар 500 жыл бұрын жаппай жерленген балалардың мәйітін тапты. Трухильо қаласының маңындағы қорым құрбандыққа шалу орны болған. Қазба жұмыстарының нәтижесінде мамандар 140 бала мен 200 таутайлақтың сүйектерін аршып шығарған. National Geographic журналының жазуынша, бұл тарихтағы ең ірі балаларды жаппай жерлеу қорымы. Айта кетейік, шамамен 13 ғасырда пайда болған Чиму мәдениеті Перуден Эквадор аумағына дейін таралған. 1470 жылы оларды инктер жаулап, одан кейін 16 ғасырда испандықтардың шабуылынан толықтай жойылып кеткен. Қорымда табылған мәйіттердің барлығы 5-15 жас аралығындағы балалар. Олардың кеуделері кесіліп, жүректері алынған. 10-15 ғасырлар аралығында дәулет құрған Чиму мәдениетінде өз ұрпақтарын құрбандыққа осылай шалған.